Allah Teala aytат, еркек адам әйелдерге олар басшы дейді. А енді жер төзімді ма, әлде ет төзімді ма? Яғни қабырғаның еті төзімді. Қабырғаның еті, ол қайсы төзімді сынаққа? Топырақ төзімді. Көп нәрсеге ол шыдайды. Ал әйел адам ол ет. Ет нәрсе ол сасиды. Бір күн тұрса, екі күн тұрса, үш күн тұрса ол сасып кетеді. А сен оны не істейсің? Оны тұз себесінде ең мұздай, ең суық жерге апарасың, жасырасың. Ал еркек адамның бұл жердегі айтылып жатқан бірінші ережесі, еркек адам еркек болуымен ол әйел адам қорғау керек. Қорғағанда ол басына орамалын, кимешегін, үстіне көйлегін кигізіп қою керек. Одан кейін ол жаңа айтып жатқан тестостерон деген нәрсе өзі атылап тұрады, өз сыртынан көрініп тұрады. Біздің Абдулла ұстазымыз керемет айтады, көшеде қарасаң бандит болып жүреді, бірақ әйелінің басында орамал жоқ, астында бір ұзын көйлегі жоқ дейді да, ол мен айтатын едім, мен айтатын едім да, мысалы, үйіңде сен қандайсың, неге сен сондайсың?